Қазақстан мен Қырғызстанның шекарасында енді кептеліс болмайды. Екі ел өзара сауда сатықты ұлғайту үшін Қарасу және Ақ-Тілек автожол өткізу пункттері жанында индустриялық сауда логистикалық кешенін құрмақ. Ал бұл нысандар көпір арқылы байланыстыратын болады. Бүгін мәжіліс құжатты ратификациялады. Енді 6 жылда екі ел арасындағы алыс-беріс 3 миллиард долларға дейін ұлғаюы мүмкін. Алайда экономистер Қазақстан құр транзитке айналмай, өз өндірісінде дамыту керек дейді. Индустриялық аймаққа қанша қаражат жұмсалады, оның пайдасы қандай болмақ, толығырақ Гүлназ Сайлауқызы айтсын. Өткен жылдың соңында қазақ-қырғыз шекарасында 500-ге жуық жүк көлігі бірнеше күн бойы тұрып қалды. Бұл жыл сайын қайталанатын жағдай. Былтыр қауіпсіздік комитеті бұған әдеттегі тауар тасымалының ұлғаюы себеп десе, қаржы министрі шекарадағы контрабандалық тауарларды жіті тексеру деп түсіндірді. Нақты жауабын айта алмаған біздің үкімет енді мәселені шешу жолын тауыпты. Индустриалдық сауда-логистикалық кешен құру арқылы да туралы уағдаласқан. Кешен Қарасу және Ақ-Тілек автожол өткізу пункттерінің маңайында орналасады. Кешенің Жамбыл облысының Қордай ауданы өнер кәсіптік шикізаттық едәуір көлемін және дамытылған инфрақұрылымына байланысты. Сауда министрлігінің өкілдері кешенде сүт, ет, жидек, көкөніс, тоқма, фармацевтика сияқты кооперациялық жобаларды іске асыру үшін жағдайлар жасалады деп отыр. Индустриялық аймаққа шамамен 30 миллиард теңге қаражат жұмсалмақ, тіпті 36 гектар жер бөлініп те қойған. Заң бойынша кешен шекарадан 100 метр қашықтықта салынуы тиіс. Дегенмен депутат Бақытжан Базарбек құжатта сәйкессіздік барын айтты. Дәл шекараның 10 метр қашықтықта орналасқан бұл жоба әлі өзгертуге болады. Заң төңірегінде жаңағы бұны келтіруге болады. Ең бастысы үлкен экономикалық жоба енді күмәнға келтірілмеуі керек. Сондықтан да бұл мәселені сіз енді өз қолыңызға алыңыз, министр Жылдыз. Экономистер бұл жобаны екі ел үшін де табысты деп отыр. Тек бір алаңдаушылық, Қазақстан тек транзит елге айналып кетпей, өз ішкі өндірісінде ұлғайтуы тиіс. Там, реэкспорт китайских товаров через Кыргызстан в Казахстан, а потом дальше в Россию, это может легко увеличить товарооборот на очень много. Да? Другое дело, что мы должны понимать, наверное, что не за голыми цифрами, а за сутью, да, за то, чтобы производство в Казахстане, в Кыргызстане возрастало товаров и услуг. Да? А не просто это был экспорт, реэкспорт товаров, и это... Просто там товарооборот, да, вырос, он прекрасно, цель достигнута. Нет, мы не хотим не просто, чтобы через нас там просто закрытые пломбированные вагоны проходили непонятно куда, что, а на нас сыпались только санкции, да? Әзірге кешенді салатын инвестор табылмаған, Жамбыл облысы әкімдігі екі рет өткізген байқау нәтижесіз болды, деді Төребаев. Тіпті жақсы кәсіпкер болса, бізге айтыңыздар деп депутаттарға да қолқа салдым. Ал инвестор таңдау бойынша процедура ашық болу үшін комиссия құрамына мәжіліс депутаттары Базарбек пен Ескендіров те кіргізіліпті. Гүлназ Сайлауқызы, Виктор Джигерес, Атамекен Бизнес.